Assalamu alaikum, kadirmende körermendер, тыңдармандар, ага апалар, эне баурлар, ана карындастар. Бүгүнкү биздин кечки аңгемебизге кош келдиңиздер. Көптөгөн сурактар келип жатыр. Журчулуктун көкөйүндөгү эң өзөктүү деген маселелер бизге савол болуп жолданып жатыр. Сол савалдардын ичиндеги эң көп коюлатын, алдыга сунулатын маселелер олосу ашуу. Бири-бирибиз менен карым-катнаш маселесиндеги каттылык. Aşuğum şıkıp durad, köp aşulanam degen dünyeler aramızda hazır köp kezdesip jatkan sekildi. Meselen, soğungu kezde aşulançak bolıp ketken min, kez gelgen nersege renjiy beremin, jolum bolmay jör, soğan ne aytasız deyit. Mümkün bul sizin de kököyüngizde jatkan bolu mümkün. Salamatsız ba deyit. Ekinci sorak, şarşap kettim ömürden deyit. Aralasatın dostlarım jok, minezim tüyok, aşulançakpın deyit. Tağı bir bağırımız jazıp jatır. Hazırkı tağda adamların bəri aşulanşaq boq ketken be dep oylaymın deyit. Bir ağız söz aytsa kötür almay rusuğa dayın turadı. Nege olay bolıp ketti dep oylaysız deyit. Tağı bir kisi minanday savol joldap jatır. Joldasım öte aşulanşaq. Menin jumısım öte stressivi. Kide sıra şet. Eger ol işip oturgan kezde kez gelgen närsege aşulanıp ketse onu toxtatuu kıyın. Barlığında kıyratıp ketet. Әйтеуір жылына бір рет болса да маған қол тиіп тұрады. Қатты көңілім қалады. Бір апта бұрын осы жағдай қайталанды. Не істеймін дейді. Тағы бір ініміз сұрақ қояды. Соңғы кездері өте ашуланшақ болып бара жатырмын. Біреудің маған қарсы сөйлеген сөзін көтер алмаймын. Бұл жаман әдеттен қалай арылсам болады дейді. Менің мінезім бұзылып бара жатыр. Тез ашуланамын, бірақ тез қайтамын. Ашуланшақ мінезді қалай қоюға болады дейді. Енді осыған ұқсас өте көп деген сұрақтар келгендіктен бүгін бір ашу жайында жалпы ойларымызды ортаға салсақ дейміз. Ашу екі түрлі болады. Пайдалы ашу бар, зиянды ашу бар. Пайдалы ашу ол адамның мінезділігінің, ішкі дүниесінде жалынының, намысының бар екендігін дәлелдейтін ашу болады. Ол ашу керек. Екінші өзіне зиян беретін, артынан өкіндіретін, опындыратын ашу бар. Біз көбінде осы ашуланатын жерде ашуланбаймыз, ал ашуланбайтын жерде ашуланып қоямыз. Сөйтіп көп жағдайда зиян шегіп жатуымыздың да негізгі себептері сол ашуымыз керек емес жерде шығады. Кейде тіптен ашусыз адамдар болады. Ашуы мүлдем жоқ болудың өзі адамға зиян. Себебі адам мінезін жоғалтып алады. Адам шешім қабылдай алмайтын болады. Аяқ асты болып кетеді. Оны ешкім адам екен деп есептемейді. Жұрттың бәрі басынып үстінен аттап өтетін жағдайлар кездеседі. Сондықтан адам болғаннан кейін адам өзі ашуланатын жерін білу керек және ашуланбайтын сәтте өзін ұстай алуға, өзін тәрбиелеу керек. Осы мәселе біз үшін маңызды. Адам баласы жалпы топырақтан жаратылған. Топырақ ненің белгісі? Топырақ бір тыныштықтың, сабырлықтың, байсалдылықтың, салмақтылықтың белгісі. Сондықтан топырақтан жаратылған адам баласы жалпы негізінде салмақты болып келеді. Негізінде көп жағдайда байсалды күйде өмір кешеді адам баласы. Ал Алла Тағала шайтанды Құранда айтқандай оттан жаратқан. Сондықтан оттан жаратылған шайтан адамды қоздырып, қыздырып, алаулатып, лапылдатқысы кеп тұрады әрдайым. Сондықтан кез келген өзі ашудың алаулап кетуі, адамға бағынбай кетуі көбінде шайтаннан болады. Бірақ өздеріңіз білесіздер, жердің де өзегінде от бар, жерде қимылдап тұрады, жерде қимылдайтын кезінде қимылдайды. Сондықтан адамның да кейде ашуға берілуі ол табиғи нәрсе, қанша топырақтан жаратылса да. Сол себептен ашу бар жерде ақыл тұрмайды деп қазақ бекер айтпаған ғой. Осы жарайды түсінікті, ашу табиғи нәрсе екен, бірақ сол ашудың пайда зиянын қалай ажыратамыз? Қалай керек жерде ашуланып, керек емес жерде қалай сабырлық қыламыз? Өйткені бізге келіп отырған сұрақтардың көбі маған қымбат болған адамдар ашуланып өміріміздің берекесін қашырып жатыр дейді. Немесе кейде өзім ашуымды тізгіндей алмағандықтан өз берекемді өзім қашырып жолым жабылып жатыр дейді. Расында да ашуланатын адамдар қай кезде де болған, бірақ қазір кішкене тұлғалық сипаттар әлсіреген сайын, адамдардың рухани құндылықтары саяздаған сайын ашу алдыға шығып бара жатыр, өкінішке орай. Ашу не нәрсеге алып барады?
Aşu artık söz kalıp barat. Aşu özge adamdı tan kaldıratın şeşimleri kabıldau alıp barat. Sonunda siz boldu men endi aşuumdu toqtattım deseniz de özüñizge ınamaytın bir kobulstarga bol jalgasıp ketu mümkün. Aşu menen досыңыздан ажырап қалуыңыз мүмкін, ашу менен отбасыңызды күйретіп алуыңыз мүмкін, ашу менен қол жұмсап қоюыңыз мүмкін, ашу менен ырысқы несібеңізден айырылып қалуыңыз мүмкін. Ашудың түбін түсіндік, ашудың түбінде ол жүректе бір от пайда болады, шоқ пайда болады, сол шоқты шайтан үрлейді. Сол шоқ үрлену арқылы қаныңыз қызады. Әлгі қазақтың қанымды қайнаттың-ау, қаным сақырлап тұр деген нәрсе сол жүректегі шоқты шайтан үрлеген кезде адамның бір ішкі дүниесінде температура қызу көтеріледі. Сөйтіп ол жүрек пенен мидың арасындағы байланысты үзіп тастайды. Адам қатты ашуланған кезде оның ақылы оған пайда бермей қалады. Адам қатты ашуланған кезде оның даналығы да байсалдылығы да басқа жаққа кетіп қалады. Яғни жүрек пенен мидың арасындағы байланыс үзіледі. Себебі хадистердің өзінде айтылады екен осы дүние. Қатты ашулану, тәкапарлықтан ашулану ақылдың көзін бітеп тастайды деген хадистер бар екен. Кейде біз ойлаймыз ғой, осы ақылды адам, сол ақылды бола тұра неге бір қате шешім қабылдады? Ақылды бола тұра неге жай қарапайым адам білетін орнықты сөзді айта алмады мына адам деп. Сөйтсек, ол иә, расында ол ақылды адам, ол дана адам. Бірақ ашуға берілуіне орай ашуға берілген себепті оның ақылының бұл шешімге қатысы жоқ болып тұр. Ақылы жұмыс істемей қалды. Ақылының көзі бітеліп қалды. Ақылы көрмей қалды. Сондықтан ашу дегеннің ең үлкен адам баласына тигізетін зияны, ашу дегеннің ең үлкен зияны ақылдың көзін бітеп тастайды екен. Ол қандай дана көсем кемеңгер адам болса да, ашуланған кезде ақылдың көзі бітеледі. Ал енді кейде болады. Балаңа ашуланбайсың, бірақ ашуланған кейіп танытасың. Мүмкін әйеліңе ашуланбайсың, бірақ ашуланған кейіп танытасың. Ол істің дұрыс шешімі үшін, балаңды тәрбиелеу үшін, жұбайыңның жүрегін ауыртпай, оны бір дұрыс шешімге алып келу үшін ашуланған сипат таныту ол бар нәрсе. Ол керісінше даналықта болып есептелінеді. Бірақ өкінішке орай біз шын ашуланып қоямыз ғой. А шын ашуланып қойған кезде адамның ақылы жұмыс істемей қалады, сондықтан ол не айтса да дұрыс айтып жатырмын деп ойлайды. Не істеп жатса да дұрыс істеп жатырмын, осы орнына қойып тастайын, осы көптен бері айтамай жүрем, осы дүниелерді мен оның бетіне айтып тастайын деп адам ішкі дүниесінде қателеседі. Себебі неге? Оның ақылы менен ашуланған кезде жүрегінің ортасында байланыс үзілді. Сондықтан қанның қызуы менен адам баласы айтып тастайды. Біздің көбінде қателіктеріміз ашудың алдын алмаймыз. Бірінші кезекте біз ашу деген нәрсенің бізге 99% зиян әкелетін бір дерт екенін, індет екенін мойындамаймыз. Біз бірінші кезекте өзіміз ішкі дүниемізде осы ашу ол дерт, ашу зиян нәрсе деп егер соны біз мойындасақ, онда оның алдын алуға мүмкіндігіміз болар еді. Біз қазір мысалға мына дүниеге тарап жатқан індеттің, пандемияның, вирустың өте қауіпті екенін, індет екен, дерт екенін мойындадық қой. Мойындағасы не? Оның алдын алып үйде отырмыз. Сабыр қып отырмыз, шыдап отырмыз. Тура сол сияқты ашудың да, долданудың да, бетпақтықтың да үлкен бізге зиян әкелетін вирус екенін, ертең індетке, эпидемияға, қала берді пандемияға дейін ұластырып жіберетін бір жаман нәрсе екенін сезінетін болсақ, онда біз оның алдын алып күресер едік. Мен неге бұл ашу деген нәрсені эпидемияға немесе пандемияға салыстырып отырмын? Себебі ол да дәлелсіз сөз емес. Кеше әлемге екінші дүниежүзілік соғыстың қауіп туғызып, әлемді қиратуына себеп болған Гитлер фашистік идеяға ұшырардан алдын долданып, тәкапарлыққа салынып, соңынан жұрттың алдына шығып сөйленгенде ашуға берілді. Ашуланды. Фашизм сол арқылы, сол ашу арқылы бір адамның бойындағы немесе оның ақылдасқан төңірегіндегі адамдардың ыза, кек, ашу, тәкапарлық сондай жаман қасиеттерінің бір арнаға тоғысуынан әлемдік соғыс басталды, яғни эпидемия басталды.
кешегі тирандардың, адамзатқа алапат соғыстар ұйымдастырған тирандардың да жамандығының бастауында ашу мен тәкаппарлық тұр. Бүкіл адамзат баласына бүлік туғызатын дажалдың да шығуының түбінде ашу тұр. Енді сіз қарапайым адам болсаңыз, өз деңгейіңізде ашулану арқылы отбасыңызды күйретуіңіз мүмкін. Жұбайыңыздың жүрегіне ұзақ уақыт жазылмайтын жара салып тастауыңыз мүмкін. Ашулану арқылы анаңыздың бір аманаты орындалмай қалуы мүмкін. Әкеңіздің бетіне кеп қалуыңыз мүмкін. Досыңыздың көңіліне сызат түсіруіңіз мүмкін. Сондықтан ашу деген нәрсе адамға өте көп деген проблемалар алып келеді. Бірінші кезекте адамдармен байланысқа проблема алып келеді. Ашу екінші кезекте сізді адами тұлғалық тұрғыдан дамытпайды. Үшіншіден ашу физиологиялық тұрғыдан да адамға ауру алып келеді. Қазір дәрігерлер зерттеп тапты, адам бойындағы көп деген аурулардың себебі жүйкенің тыныш болмағандығынан, ызадан, кектен, ашуланудан пайда болады екен. Қатты ашуланғаннан адамның ішкі дүниесінде бір кек, реніш пайда болады екен. Төртіншіден адамдармен қарым-қатынасыңыз бұзылғандықтан ризқы несібе азаяды екен. Себебі ашуланған адам ол жұртпен тіл табысуы қиын болады. Ал мына дүниеде адамның күні адаммен. Бір кәсіп бастау үшін де, бір жерге қызметке тұрып, жақсы жалақы алу үшін де, біреуге аға, біреуге іні болу үшін де адам ашуланбау керек. Сонда ашудың адам баласына тигізетін зияны көп. Ал енді пайдалы ашу деп қалдық бағана. Пайдалы ашу не? Пайдалы ашу ол айыбын. Пайдалы ашу ол намыс. Пайдалы ашу ол тіптен патриоттық сезімдерге де тұғыр болады. Жігіт адамда ашу болмаса, кейде отбасын қорғай алмайды кейбір жамандықтардан. Өйткені кейде ашу керек болады, әйеліңді бір шектен шығармау үшін. Кейде бір зұлымдыққа ұласпайтындай ашу керек болады, ұл қызыңа айыбым боп, хөй деп ашуланып, ашуланған кезде ұл қызың саған іштеңке айтқызбай-ақ орнына түсуі мүмкін. Ақылмен, сөзбен айтып түсіндіре алмайтын нәрсені кейде бір ашу шақырып қабағыңды түйген кезде істің шешімі табылып кетіп жатады. Адамда бір пайдалы ашу ішкі дүниесінде намыс болмаса, жүзінде айыбым болмаса, жауға шаба алмайды. Әскери адам бола алмайды адамда бір мінез болмаса. Ашу мен араласып тұрған бір мінез болмаса, адам жауға шаба алмайды. Атқа мініп, тақымы бекем боп, келе жатқан қарсы дұшпанның алдынан шыға алмайды. Мына ұлттық спорттың өзінде, тайға мініп тартысуың мүмкін. Бірақ көкпарға сала алмайсың тайды. Неге? Оның әлі белі бекіген жоқ. Құнан кезінде оны бәйгеге қосуың мүмкін, бірақ әлі көкпарға сала алмайсың. Өйткені оның мінезі жетпейді. Дөнендердің де көбісі үйірге түспегендіктен, сондықтан оның әлі нәпсісі толық піспеген, мінезі толық қалыптаспаған. Айғыр боп үйірге түскеннен кейін, ат жылқы өзі бір азынап тұрған айғыр болған кезде ғана оның бел тартпасын бекем байлап, көкпарға салып, серкеге таласып, қарсы команданың атыменен шайнасып жүріп, өзіңнің жүлдеңді аласың. Яғни көкпарға жігіттер не мінеді? Көкпарға айғыр ғана мінесің. Өйткені айғырда мінез бар, ашу бар, таласу бар, бәсекелесу бар, жағаласу бар. Сол сияқты ер азаматтың бойындағы пайдалы ашу дегеніміз сол көкпарға түскен айғыр секілді, жауға шапқан от жүректі жігіт секілді дүниелер. Ал енді өкінішке орай, сол ашуыңызды сіз пайдалы жолға жұмсаудың орнына ашуыңыз әйеліңізге шықса, сол ашуыңыз балаларыңызға шықса, сол ашуыңыз қызметкерлеріңізге, достарыңызға шықса, ол сізді күйретіп тастайды. Кеше ашу болғандықтан, сондай ашу жаугершілікке ұласқандықтан Орбұлақ шайқасында біздің бабаларымыз 600 жігітпен 50 мыңдық әскерге қарсы тұрған еді. Бойында ашу болғандықтан Бауыржан атамыз майданда дивизия басқарған еді. Дивизияны уысында ұстап тұру үшін ер азаматтың көзінде от болу керек, жүзінде сұс болу керек, әр сөзінде алаулаған жалын болу керек. Бір сөзбен айтқанда батыр айбынды болу керек.
Al onun жүрөгүндө шок болмаса, ол шок лаулап турмаса, жана ол лаулап турган отту акыл менен даналык менен багындыра алмаса, батырда майданда дивизияны самсаган калың колду устап тура алмайт. Азыр барлык дүйнө ауысып кетип жатыр. Барлык дүйнө ауысып кетип жатыр. Адамдардын акылы пайдалуу нерсеге истемей, кол кусумдукка жумуш жасап жатыр. Адамдардын ашуу пайдалуу нерсеге жумуш жасамайт. Керсинче от басын күйрөтүүгө, адамдар менен дауласып жүрүүгө уласып кетип жатыр. Бул өтө өкүнүчтүү дүйнө. Кеше маган бир баурубуз таңда кабарласты. Савал койду. Савалы жеке өзүмө болгасын, мен аны аманаттап ашып айтпай ак коёюн, бирок савалы кек алгысы келет экен. Кек алгысы келет. Өзүнүн баауру үчүн сол баауруна зулумдук кылган адамдан кек алгысы келет экен. Сосын мен энди баурубузга сабырлыкка чакырдым жана аз гана әңгіме болып қалғандықтан соның толық жауабын айтқым келеді. Біз кейде ашуға беріліміз. Сөйтіп, бір бауырымызға, жақынымызға біреу жамандық жасап қойса, соған кек алғымыз келеді. Қанша бізге ауыр болса да, қанша қиын болса да, самасуд дейді ғой, бір адамның тағдыры үшін, бір жазаны, бір қылмысты тоқтату үшін жеке адам шешім қабылдап, ол ойын жүзеге асыруға болмайды. Себебі біз қоғамда өмір сүріп жатырмыз. Заңы бар, полициясы бар, соты бар қоғамда өмір сүріп жатырмыз. Әділ болмау ол бөлек мәселе. Бірақ біз жеке шешім қабылдап, біреуден кек алатын болсақ, біреудің өміріне қауіп туындататын болсақ, бірінші Алланың алдында күнәһар болып қаламыз. Екіншіден ол істің немен аяқталатынын білмейміз. Біз бір істі аяқтағымыз келіп, кек қайтарғымыз келіп жатыр. Ол мүмкін кектен кек ұласып, бірнеше адамның қанын төгілетін жағдайға баруымыз мүмкін. Үшіншіден, сіз заңсыз жолмен кек қайтарсаңыз, сіздің жүрегіңіздің тыныш болуына ешкім кепілдік бере алмайды. Сіз мүмкін кекті қайтаруыңыз мүмкін, бірақ жүрегіңіздегі мазасыздық кетпеуі мүмкін. Себебі жүректі тыныштандыратын Алла. Ал Алланың заңдылығы менен біз іс атқармағандықтан жүрек тыныш болмаған қалпы қалып кетуі мүмкін. Иә, біреуді соққыға жығуыңыз мүмкін, біреудің дүниесіне кемістік келтіруіңіз мүмкін, шығын келтіруіңіз мүмкін, немесе біреудің өміріне қауіп төндіруіңіз мүмкін, бірақ сіз жүрегіңізді мазалап тұрған уайымнан кектен ажырамаған халде қалуыңыз мүмкін. Сондықтан кек деген, өшпенділік деген нәрсе Құдайға жабысып, жүрегіңізді тазартып, Аллаға тапсырып, Құдайдың тағдырына риза халде болмасаңыз, тек кек адамның бойынан еш уақытта кетпейді. Айтыстарда өлеңде айтылған сөздер бойынша кек деген кетпейтұғын қан секілді қылышқа жұғып, сосын қында қатқан. Қанның ішінде қатқан қылыш арқылы барып, қанның ішінде қатқан қанды жуып шай алмайсыз ғой. Сол сияқты кек егер орны менен болмаса, заң менен болмаса, Құдайға тапсырып, төңірегіңіздегі қоғамның, мемлекеттің заңына жүгінбесеңіз, ол кек еш уақытта жүректен кетпейді. Жаңағы мен бауырым үшін кек алғым келеді деген бауырыма айтып отырған мысалым. Сондықтан Алла жүрегіңізді тазартсын, Алла көкірегіңізді кеңейтсін, Аллаға тапсырыңыз. Оның үстіне жазасын алып жатқан болса, үкімет ол іске араласып жатқан болса, ертең ахиретте сіз Алланың сұрағына түсіп қалмас үшін сол кегіңізді кешіргеніңіз өзіңізге жақсы. Кешірім деген нәрсенің ең үлкені кекті жүректен шығарып тастау. Қазақ не дейді? Жақсы адам ашуланса дейді. Жақсы адам ашуланса, оның ашуы шай орамал кепкенше дейді. Жаман адамның ашуы дейді, кінәлі адамның басы жерге жеткенше дейді. Қазақ айтады, алдыңа келсе атаңның құның кеш дейді. Сол себептен бауырлар, біз кейде неге ашуланамыз, неге ренжиміз? Неге бір-бірімізбенен ашуға беріліп көп жағдайлар басымыздан өтіп жатады? Соның ең үлкен себептерінің бірі алдын алмау екен. Біз кейде осы қазір күйеуімді ашуландырып аламау, немесе қазір әйеліме ашуланып қаламау деп өз-өзімізді настрой етпейді екенбіз, өз-өзімізді дайындамайды екенбіз. Адам тәжірибесі артып, ақылы кірген сайын не істейді? Өзінің алдында қадамдарын өлшеп отырады. Қазір күйеуім келеді, күйеуім келгенде ол белгілі. Қазір оған былай деп айтсам, ол ашуланып қалады. Ал енді оның осы бір сәттерін күтіп отырып айтсам, ол ашуланбайды дегендей, өз-өзімізді настрой етіп, өз-өзімізді кәдімгідей дайындауымыз керек екен. Ал енді неге адам баласы көбінде ашуланады? Ашуланғанда мысалы ұйқысы қанбауы мүмкін,
bir neşe problemanın bası kosulup mi aşıp jürüwü mümkün. Nemese oğan bir janaşır adamdardın meyirimi jetpey jatuwı mümkün. Nemese bir öz-özün adam şarşağından tastap koyuwı mümkün. Köbünde adam bir sebepsizden sebepsiz aşulanbaydı. Bir neşe bir ağırtpaşılıktardın bası kosulup ketkende adamnın miyi ızboy beret. Adamnın miyi jumıs istewin toqtatıp, kadimgidey adam öz aşuwı men öz qap ketet. Sol sebepten koy, bizden köbünde aytatınımız, kanday da bir adammen problem bolup kaldı mı, sol köbeyip bir problemanın üstüne bir neşe problema şıkıp etpey türüp, älgi problemanı şeşip alı kürüp. Ütkene, paygambarımızdın jolu sol edi. Paygambarımız aleyhisselam, bir iki adam ereksi batır dese, jügürp barıp son şeşip tastaysın. Sebebi iki adam ereksi, ol problemasını üyün alıp baru mümkün, mına o adam problemasını dostlarına alıp baru mümkün. Sonda bağınağı iki adamın problemasını şeşpesek, birazdan giyin 200 adamga jayılıp kötü mümkün sol problema. Mesela biz kızımızga, balamızga üyde oturup bir nesen istemedin deyip, aaa deyip baş etip aygaylauımız mümkün. Bırak aygaylau arkılı biz ondağan problemanın esigini aşıp koyumuz mümkün. Nege? Birinciden aygaylağandan bala tərbiye almaydı. Ол сол сәтте айтыр сен айтқан істеп құтылғысы келеді. Бірақ баланың жүрегінде осы мамам бәле бір бәле болды, осы айғайлайды да тұрады деген бір реніш қалып кетеді. Бір өкпе қалып кетуі мүмкін. Сүйіп сенен сол бір ғана айғайыңның арқасында бала саған суып қалуы мүмкін. Суып қана қалмауы мүмкін. Ертең өзі сияқты ақылы толмаған шаламы бір подружкасымен сөйлесу, сонымен сырласу оған комфортно, қызық болып қалуы мүмкін. Сүйтіп шешесіне асылмайтын қыз, әкесімен әңгімелескісі келмейтін ұл пайда болуы мүмкін. Біздің бір ғана ашуымыздың себебінен бір адамның тағдыры басқа жолға түсіп кетуі мүмкін. Ал біздің өзімізге қиын болса да, өзімізге оңай болмаса да, өз ашуымызды тізгіндеу өзге адамдардың жолын ашып, тағдырының жақсы жаққа бұрылуына себеп болуы мүмкін. Ашу дұшпан, ақыл дос дейді. Ашудың дұшпандығының өзі сонда сені жақындарыңмен араңды ашып тастайтын бір ең жаман дүние сол. Бағана айтып өттік, ашу дұрыс жолға пайдаланса, ол айбынға айналады деп. Ал енді әйел адам ашуланса, әдемілігі кетеді. Әйел адам өзінің күйеуі болсын, жақындарының алдында құлпырған гүлдей болып тұру керек. Ал сол әйел адамдарды ашуландырсақ, немесе ашуына бір сабыр тауып бере алмасақ, әйел адамның әдемілігі кетеді. Кәдімгі стерва екесің, я болмаса бір ай бетіне зәрі шыққан бір оңбаған әйел екен, ай мына менен бір еркек қалай тұрып атыр деп сыртынан жұрт жеркенетін әйелге айналып кетеді. Көбінде әйел адамның мысалға ашулануының ар жағында еркектің қамқорлығының жетіспей тұрғанын байқайсың. Әйел адамның ашулануының ар жағында еркегі мен екеуінің арасындағы үйлесім бұзылғанын көресің. Себебі әйел адам бір сондай жаратылыс, Алла сондай қып жаратып қойған, әйел адам өзі бір қамқорлыққа малынса, немесе тамағы тоқ, жаңағы жағдайының бәрі жасалған, сосын оған бір рухани тәрбие беріліп тұрған болса, ол әйел бас артық ашулана бермейді. Бір шектен шығып кеткен, тексіз, бір қансыз, жаңағы бұзылған әйел болмаса, негізі әйел адамның ашулануы қиын. Сондықтан да қарасаң, еркектер кейде көп жасамай қыршынынан қиылып кетіп жатады. Тіптен 50-ге, 60-ға, 70-ке жетпей өмірден кетіп қалып жататын еркектер болады. Ал әйел өзі бір 40-қа дейін шыдап берсе, 40-тан ары қарай балалары өсіп, оған қамқорлық жасай бастаса, әйел адамдар ұзақ жасайды көбінде. Неге? Себебі әйел адамдардың көбінде бойындағы шахуаты, нәпсісі мейірімге ұласып кетеді екен. Мейірімге айналып кетеді екен де, ол әже боп, қыздарына барып, ұлдарына барып, немерелерін қызықтап дегендей, әйел адам қартайған сайын бір саялы бәйтерек секілді жапырағын жая түседі екен. Ал еркек адамның мойнынан өзінің және отбасының қоғамның жауапкершілігі еш уақытта түспейтін болғандықтан, ақсақал болса да оның ұрпақ тәрбиесінде мойнында жауапкершілік тұрады. Ол қария болса да, абыз болса да оның мойнында жауапкершілік тұрады. Сондықтан еркек адамның жүрегі еш уақытта бір тыныш болып қалмайды екен. Өйткені мына қоғам, ел, жұрт, ұрпақ деген мәселе әрдайым еркектің жүрегін мазалап тұратын болғандықтан еркек адамдарда мойнында салмақ та көп, аманат та көп.
Sırtkı bükül eldin tirligi erkeklerdin moyunda turat. Sonuqtan erkeklerdin de bir 90'a 100'ge jetuü oñay emes eken. Min ayel adamdardın kömegi küyewin aşulandırmau, streske urundırmau, depresiyaga tüsürüp jibermeu ayel adamdardın kolundagı bir keremet kilt. Al endi ayel adamdar 40'a deyin tozdırıp jibermey, 50'ge deyin eñsesini ezip jibermey, soğan deyin aman jetse, ары карай ayel adam özü sır bermeydi eken. Неге? Себеби оның бойындағы кейбір жаңағы қызғаныштар, кейбір шахуат, нәпсі деген сияқты нәрселер бәсеңсейді екен де, оның орнына керісінше мейірім менен даналық пайда бола бастап, әйел адам әже болған сайын, ана болған сайын жайбарақатты алып, көңілі орнына түсіп, керісінше бір әже болған кезде әдемілігі ашылатын адамдар содан көбейеді екен. Сондықтан әсіресе қазақ айтады ғой, қатынды бастан, баланы жастан деп. Өзі әйелдерімізді ертең жақсы әже болу үшін жүйкесін, денсаулығын үйленген кезден бастап сақтауға тырысуымыз керек. Әйел адамның жүйкесін жұңғып жіберетін болсақ, әйел адам жасы 40-қа жетпей қартайып, 50-ге жетпей олпы-солпы боп кететін адамға айналдыру оп-оңай. Неге біздің қоғамда, мысалға, әйел адамдар кейде айғайлап, көшеге шығып кетіп жатады. Әйел адамдардың Facebook-тағы, WhatsApp-тағы дауыстары ашық шығып жатады. Қоғамнан, мемлекеттен, жан-жақтан әділдік талап етіп жатқан әйелдердің көбеюі бірінші кезекте еркектердің оларға қамқорлық жасай алмай жатқандығынан. Әйтпесе әділетсіздік, жоқшылық, таршылық деген нәрсе ол қай кезде де болған. Тіптен бұдан қиын замандар өткен. Кешегі кеңестік кезеңде оның ар жағындағы революциялық кезең, оның ар жағындағы жаугершілік замандарда да әйел адамдарға бір оңай уақыт болған жоқ. Әйел адамдарға қай кезде де қиын болған. Бір ғана кір жуғыш машинесінің, кір жуатын машиненің өзді шығуыменен, мәселен, Европада әйелдердің 50% бос уақыт пайда болған ғой. Европадағы әйелдер оның үстіне Европада алғал көп, күннің көзі көп шыға бермейді, кірде кебе бермейді. Сонда осы мен әсіресе Европаға сапарлаған кездерімде бір технологияның жетістіктерінің музейіне, мұражайларына барған кезде осы нәрселерді оқып қайран қалдым. Әйелдер өте кірді көп жуған екен. Кір жуудың азабы өте ауыр болған екен. Кейін технолог ғалымдар кір жуатын машине ойлап тапқан кезде Европа әйелдерінде 50% уақыт көп боп, әйелдердің сол уақытын еркектер қайда жұмсарын білмей қалған екен. Әйелдер белсенді боп, кейін қоғам тірлігіне араласуына осы бір отбасындағы үйдегі күйбең тірліктен босаудың себебінен олар қоғамға араласа бастаған екен. Ал біздің қазақ қоғамының өзінде де әйел адамның мойнында жүк қай кезде де көп болатын. Әйел адамдар кір жуады, тамақ жасайды, үйдің тазалығы бар, бала тәрбиесі бар, қонақ күтуі бар, еркегінің қасқабағы бар. Осының өзі қоғам тірлігіне араласатындай әйел адамдарға уақыт қалдырмаған екен. Мінекей осы ауыртпашылық кездердің бәрінде де мысалға әйелдер айғайлап көшеге шықпаған еді, басқа жағдай болмаған еді. Мен тағы да астын сызып қадап айтқым келеді. Әйел адамдардың жалпы көшеге шығуы ол бірінші кезекте қоғамдағы проблемадан емес. Отбасындағы ер азаматтардың сол әйелдерінің проблемасын шеше алмағандықтан. Өйткені бұдан жаман күнде қазақ тойға барған, бұдан да әділетсіз, бұдан да жоқшылықтағы замандар болған. Сол кезде де жұбайының қабағын тауып, арқасынан сипап, соның әйтеуір аң ауласа да, құсаулап, жаңағы қақпан салса да, сол әйел балашағасын асырап, тыныштықта отырғызған еркектер болған. Еркектердің өкінішке орай көбісінің айбыны кетуінен, қатын балашағасын асырамағандықтан, жалғыз жарым қып тастап кеткендіктен, ер азаматтар сол арақ ішіп кеткендіктен, әртүрлі келеңсіз жамандықтарға бой ұрып, қатын балашағасына қарай алмай, ағайын туысқанның арасында абыройдан айырылғандықтан ең соңында не істейді? Әйелдер алаға барқалап базарға шығып кетті. Балашағаны асыраймын деп күндіз-түні ең құрғанда пенсияға дейін шығып алайыншы деп жұмыста салпақтап жүрген қанша әйел бар. Мысалға менің өзімнің де үлкен ағаларымның жұбайы, үлкен жасы келген жеңгелерім бар. Шіркін-ай, шіркін-ай жағдайым жасалынып тұрса, пенсияны да іздемес едім, жұмысқа да шықпас едім деп, денсаулығына қарамай әйтеуір пенсияға 3 жыл қалды, 5 жыл қалды деп, сол жұмыс пен үйдің ортасында денсаулығы болмаса да салпақтап жүрген жасы келген жеңгелеріміз бар. Мінекей оңай емес.
Өйткені ағамыз қайтыс болып кетті, балаларымыз басқа жақта жүр дегендей. Сондықтан бұл ашу деген нәрсенің көбінде әйел адамда еркекте пайда болуының ең үлкен себебі өзі мейірім азайған кезде ашу алдыға шыға бастайды. Ашу алдыға шыға бастайды. Сосын ең үлкен себептерінің бірі ашуланатын бір оқиға немесе бір көңілге ұнамайтын дүние болуы мүмкін. Соны сол шешілетін сәтінде шешпей ертеңге қалдырсаң, бүгін шешіп тастайтын шаруаны, біреумен сөйлесіп тастайтын, біреумен реттеп тастайтын шаруаны сол күні жанталасып шешпей ертеңге қалдырсаң, кешегі шаруа бар, ертеңгі басқа оқиға бар. Екеуі бірігеді де үшінші проблеманы шақырады. Үшінші проблема қосылады. Сонда күйеуіңнің бір сөзін көтере алмай жүрген кезде, ана жақтан төркініңнен бір ұнамайтын хабар кеп қалған кезде, балаң сабақ оқымай, қызың бір көңіліңнен шықпай қалғанда, осы төрт проблема қосылғанда адам аа деп долданады. Деп ашулана бастайды. Демек, қандай да бір бүгін істеліп, немесе қызыңмен сөйлесіп тастау керек па? Сөйлесіп тастау керек. Әйе, күйеуіңмен ортаңда бір проблема бар ма? Соны жанталасып, әйтеуір жолын тауып шешіп тастауға тырысу керек. Ал енді ашуланудың ар жағындағы тағы бір үлкен негіз, үлкен проблема ол адамның өзін өзі жақсы көруі, өз өзін артық санауы, тәкаппарлықтан да болатын ашулар бар. Ей, сен маған сөйлейтін кімсің? Неге менің жағдайымды орындай қоймадың? Сен неге бүйттің, неге сүйттің деген тәкаппарлық болады. Ең қызық нәрсе, тәкаппарлық байда да, кедейде де болады. Сондықтан байды байлық сөйлетеді, кедейді кесірлік сөйлетеді. Сөйтіп жаңағы, бірақ оны адам тәкаппарлығымнан сөйлеп тұрмын деп ойламайды. Мен ана адамның қателігін көріп тұрғандықтан, оның маған дұрыс емес бір қарым-қатынас жасап тұрғанына жауап беріп жатырмын деп ойлайды. Ашынтып айтында жайлап ойланып қарасаң, сол адам саған бірдеңе демейтіндей сен кімсің? Ол адамның сөзін көтер алмайтындай сен бір періштесің бе? Ол адам саған іштеңке айтпайтындай сен бір әлемдердің патшасысың ба? Деп ойласаң, мәселе оңай шешілер еді. Өйткені біз өкінішке орай кейде бір дұрыс емес қарым-қатынас жасап қалған адамға жауап береміз, сөз қайтарамыз деп бір кішкентай проблеманы 10 проблемаға айландырып жібереміз. Ал енді кейде басымызда болады. Бір адамға ренжіп қаласың. Қателік бәрімізде бар. Баршамызда бір дыз еткен ашу болады. Қандай жағдайда болсақ та. Тірі адамбыз ғой. Сол кезде сен бірден ашуыңды жиып, ішіңе сабыр қылып тоқтап, содан кейін бар бірінші кезекте Құдай туралы ойласаң. Әлемдердің Раббысы Алла Тағаланы ашуландыратын қанша нәрсе істеп жатырмыз. Бірақ сол Алла бізді жоқ қып жібермей, сол Алла бізді жазаламай, сол Алла Тағала біздің күнәміз бен күпіріміз үшін бізге бізді тас талқанымыз шығармай, Раббымыз сабыр қып тұр ғой. Ал Құдайдың алдында күнәмізге Құдай сабыр қып тұрғанда, бір пенде бір пенденің арасында қақсын өтемей қалса, жолын жасамай қалса не болыпты деп Құдай туралы ойласаң, жайлап әлгі адамға деген ренішің кете бастайды. Біраздан кейін ол адамда жарайды, пенде ғой, бірақ жақсы жағы да бар ғой деп, оның жақсы жағын ойлай бастасаң, оның бағана сені ренжіткен, ашу шақырған нәрсесі әлсірей бастайды. Әй, мен бұл менің ұлым ғой, қызым ғой, елдің ұлы анандай болып атқанда менің ұлым Құдайға шүкір мынандай, жұрттың қызы мынандай болып тұрғанда менің қызым мынандай, немесе елдің күйеуі анандай да күйеуіне сабыр қып жүргенде бұл бейшараның мынандай да бір жақсы қасиеті бар ғой деп, оның жақсы қасиеттері туралы ойлана бастасаң, оның ренжіткен нәрсесі мүлдем азая бастайды. Бағана сен ашуланатындай нәрсе емес екенін байқай бастайды. Содан кейін барып дұға қылсаң. Е Алла, енді осы күйеуім бейшараны жәннатқа кіргізші. Алла жолын ашшы, сабыр берші, бақытты қылшы. Менің де бала шағам да қызығын көрсін. Немесе әйелің ашуландырған болса, е Алла осы әйелімнің жолын ашшы, мінезін көркемдестірші, денсаулық берші. Алла бұның ақылын арттыр, даналығын күшейт деп дұға қыла бастасаң, бағанағы кішігірім боп өзде кішірейіп тұрған ашу жойылып тамырыменен бірге кетіп қалады. Құдай туралы ойласаң, оның жақсы қасиеттері туралы ойлап, енді оған дұға қылсаң, сосын төртінші, сені ашуландырған адамға бір ілтипат жасасаң енді. Барып, бетіне жылы қарап, оның бір жақсы қасиеті туралы сөйлеп, немесе бір кішігірім сыйлық сыйлап, өзіңді былай қарасаң, басында ол сені ашуландырған еді. Сол ашуландырған адамға Құдайды ойладың, сол арқылы Алланың ұлықтығын ойлап, ана адамның кішкентай нәрсе екенін ойладың, одан кейін барып оның жақсы қасиеттерін ойладың, одан кейін барып оған дұға қылдың, енді оған бір ілтипат жасап, оның алдында сәл кішірейіп, өзіңнің де қатең бар екенін ойлап,
Sosun bir sıylık jasap jibersen, so gözde sağan kudayımdan da oy beret. Apray olsun, men ne işin aşulandım o soğan? Şında osu bir, jaraydı, onunki dürüst emes. Onunki dürüst deyip otkan jok. Jaraydı, onunki dürüst emes. Bırak men ne işin aşulandım, dep oylaysın da. Sonda biz aşuğa dürüst karım-katnaş jasasak, aşulanuğa jol kalmaydı eken de. Al endi aşulanıp alğandan keyin kersinçe sol aşuldu işimizden toxtatpay sonu oyumuzdan çıkarmasak aşu azağa alıp kelet. Adam aza bolat. Aza bolğandan keyin doldanat. Doldangandan keyin özünün tersine siymay esip kebet adam balası. Süytedi de a solay mı? Sen oşo bulay emes süyttin ba dep kekçildik ben azalık aza menen Özüne jaraspaytın, söz qaytara bastaydı. İs hareketke barat. Oğan birewlermen aqıldasuudun oruna, bir säwleli dana adamdardın aqılına süyenuudun oruna, aşuuna süyedi da, oğan betine tilip turıp aytıp tastaydı. Nemese jağasından ustaydı, nemese kol jumsap jibered. Süytedi da, birazdan keyin özü minusqa kiret, minusqa kirip eger aqılı bar adam bolsa, imanı bar adam bolsa, basın ustap oturat. Oybay, men ne istep koydum? Quday, men ne aytıp koydum? Мен не билдирип койдум деп. Егер әрине оны өлтүрүп қоймаса, оған бір отбасылық зұлымдық жасап қоймаса, ал өкінішке орай. Осындай бір ашудың сәулелі адамдармен ақылдаспағанның немесе ашуын ұстап тұрмағанның кесірінен қанша адам жақынын өлтіріп қойып, немесе біреудің денесіне үлкен зиян келтіріп, заң жүзінде жазаланып жатыр. Немесе ағайын туысының арасынан алыстап кетип жатыр. Dostlarından uzaqtap ketip jatır. Sonda gördünüz mü? Aşulanbaytın adam bolmaydı. Bırak sol aşulangan kezde sol aşuğunuz benen dürüst karım-katın aşasap özünüzde ol aşudun dert ekenin bilip sonu yemdeseniz en sonunda sonday tañqalıştı jağday bolat. Ne üçün aşulanganıñdı tappay qalasın qoy? Tipten aşulanganıñ üçin özüñdi ayıptaytın jağdayğa kelesin. Kez kelgen adam aşulanat. Kez kelgen adam kateleset. Kez kelgen adam bir närse bildiret. Бірақ сол ашуланған кезде пайғамбарымыз алейхиссалам айтқандай, ашу келген бетте, сынақ келген бетте сабыр қылсаң, осы сабыр сабыр дейді. Ал бәрін бүлдіріп алғаннан кейін сабыр қылсаң, ол сабыр емес, ол құрашын көну дейді. Әлгі бір затыңды, малыңды, кәшелегіңді жоғалтып ап партменаңды. Таппайтынына көз жеткеннен кейін, не Құдай десең, ол Құдай емес, ол көну. Adam kolunda turgan dünyanı sadaka kudayı kılsan ol savap. Al endi joğalıp tabılmaytınına abden köz jetkenden keyin bopten kudayı kursunşı desen ol kudayı emes. Ol ağzıñmen öz-özüñdi aldaw. Odan basqa tüp de emes. Sol siyaqtı aşu kernep osı kelip turgan kezde aşuıñdı jutsan mine osı kudaydıñ aldına sabırlıq bop köterilet. Sebebi adam balasına Allah Tağala sabırdan artıq närse bergen joqpın deydi. Sabır paygambarımızın kadisinde İmanın bası deyip, tipten imanın jartısı deyip gelip. Sabırsız adamda iman jok deyip de gelip. Sol sebepten bağırlar, biz kimge aşulanbaymız? Jubayımızga aşulanamız, küyeğimizge aşulanamız, ol kızımızga aşulanamız, bastığımızga aşulanamız, ökümetke aşulanamız, bärin aşulanamız. Bırak kide sol aşuğa sebep bolatın ekinci bir dünya bar bağırlar. Ol ne? Ol arandatuşu akbarat. Arandatuşu akbarat. Senin bir abısının, padruşkan, Айтып қалады, сенің күйеуің кеше бәлен чаттан көріп қалдым. Сенің әйелің ана жерде бір осындай жігітке бір нәрсе деп айтып қалды деген сияқты ақпарат. Осыны сұрамай, зерттемей, түбіне жетпей, ашуға булыққан күйдеге айтсаң, көбінде ұятқа қаласың. Неге? Ол ондай болмай шығады. Өте көп деген ақпараттар бар қазір. Сол біз ақпаратты естіген бетте лап береміз. Біраздан кейін олай болмай шығады. Ақпарат Ya, olay bolmay şıgat, biraq bizdin aşulangan ahvalımız qap ketet. Tipten biylikpen qarım-qatnastın özü sonday. Misalga, meğan köbinde jazıp jatat, siz biylikke jağımpazdanasız, biylikti qorğaysız. Joq, men biylikti qorğap jatqan joqpın. Men jurttın aşulan qalmasa eken, qate oylap qalmasa eken dep onun jüreğin qorğap jatırmın. Qazir ek ortasından ädildikti aytsan, sen joq, ortanı alma, sen bir krayınısqa şıq deyt da. Не сен мына жақтағы топтың сөзін сөйле, не болмаса сен бір жола биліктің сөзін сөйле. Ал сол билік пенен бұқара халықтың ортасын алтын көпір боп, жақсылығы болса асырып, жамандығы болса жасырып, бір-біріне жарасып кетуіне жұмыс жасап жүрсең, ондай адамды керек қылмайды.
Sonda biz kiyde oylayımız ba? Bizden aşuğumuz bir jamandıkka, tönkörüske, revolüciya kalıp baru mümkün. Al tönkörüspen revolüciya kezinde ökünüşke oray. Aşulangan, tönkörüp tastağın adamdarın armanı eş vaqtı orındalmağan. Sonduktan biz öz özümüzdü kurbandıkka şalgan bo esepteninemiz. Sonduktan birlikte katelik bar mı? Bar. Adletsizlikler her türlü adamların boyunda bar mı? Bar. Her türlü cemkorluk asıp jatır mı? Asıp jatır. Onu düzeltudun bir yolu var. Birinci, halktın, kavimnin sapasını küçöytü kerek. Ruhani sapasını küçöytü kerek. İmani sapasını küçöytü kerek. Otbasılık sapasını küçöytü kerek. Mine, bizde köbinde aşulandıratın nerse, ağartuşluk, tärbiyelew, tulğanı ösürüp şıgaru emes mağızdı. Кейде біз адамдардан арандатушы ақпарат кеп қаса, сол ақпаратқа YouTube-тағы сөзді сәл бұрмалап, немесе эмоцияға негізделген ақпаратты естіп аламыз да долданып ашуланамыз. Сөйтеміз де сол ашудың ахуалынан шыға алмай қаламыз, ең соңында ойымыздағы орындалмай қалса, бытшыт боп жүреміз. Болды ғой ондай оқиғалар. Президент бәленше болса екен деп бір адамдарға сендік. Ол адамдар ертесіне алдақ кеткен кезде, яғни біз ойлаған адам болмай шыққан кезде ашуымыз қайда қалды? Құр ашуланған ахуалда қалып кеттік. Сондықтан еш уақытта елдік мәселені, мемлекеттік мәселені, қоғамдық мәселені эмоциямен, ашумен шешуге болмайды. Ақпараттың аққарасын ажыратып алып сенуіміз керек. Қандай да бір адам ақпарат айтып, біреудің кемшілігін айтып жатса, сол бізді қай жаққа итермелеп жатыр. Ол бізге шындықты айтып жатыр ма? Ол бізге жанашып бір дұрыс шешімге барсын деп жатыр ма? Жоқ әлде оның ойында біздің қолымызбен от көсегісі келіп жатыр ма? Жұртты көшеге шығарып, үйінде қызық көріп, өзінің жеке амбициясын халықтың қырғын болғанының себебінен шешіп алғысы келіп жатыр ма? Міне осы нәрсеге қатты мән беруіміз керек. Бәріміз де елдің түзелгенін қалаймыз. Қоғамның өркениетті болғанын қалаймыз, заңымыздың кілтипансыз жұмыс жасағанын қалаймыз, жоғарыда отырғандардың аманатшыл әділетті болғанын қалаймыз, бірақ қалағанымыз әзірге аз. Сол қалаудың жолында өзіміз бірінші әділетті түрде елді ағартушылықпен айланысып, отбасымыздан жақсы әділетті тұлғалардың тәрбиеленіп шығуына жұмыс жасауымыз керек. Кешегі ақын ағаларымыз айтқандай, түзулүктер салтанат құрсын десең әлемде қисықтығын өзгенің түзу тұрып дәлелде дейді. Біз осы мына отбасылық құндылықтарды, осы ашу, ақыл, сабыр деген нәрсенің бәрін не үшін айтып отырмыз? Біз бір-бірімізбенен ашуланып, отбасымыздың өзінде тіл табысамай жүрсек, балашағамыздың өзіне сөзіміз өтпей қиналып жүретін болсақ, біздің сөзіміз біреуге өте ме? Біз біреулерді ысырып жіберіп, өзіміз әділетті қоғам құра аламыз ба? Әлбетте жоқ. Сондықтан бірінші кезекте біреулерді түзету үшін өзіміз түзу болуымыз керек. Әлгі Абай атамыз айтады, бірақ секіріп шығып, бірақ секіріп түсіп, мертігетте жатады бұл қазақтың бір жаман әдеті дейді. Біз әпсәтте бір нәрсені өзгертіп тастағымыз келеді. Тезақ бір нәрсені тәубесіне келтіріп тастағымыз келеді. Өкінішке орай ол асығыстық, ол біреудің арандатушы адамдардың ақпараты. Кез келген адамды ызаландыруға болады. Мысалға, талай кесірлі келіндердің бала менен шешесінің ортасын бұзып жібергенін білеміз. Шешең сол бүйтетін сияқты, шешең көре алмайтын сияқты, шешең менің сенің балаңды жек көретін сияқты, ана немересін жақсы көреді, а сенен туған баласын ұнатпайтын сияқты, сияқты менің ең соңында шешесіне сәлем бермей қалған, шешесімен араласпай қалған, ең соңында шешесін көрмей кеткен перзент. Аз емес жер бетінде. Егер біздің туған шешемізді бір кесірлі келіннің тіліменен жоқ қып жіберіп ататын болсақ, егер болмаса туған енеміздің бір жаңағы шайтани сөздеріменен екі ерлі-зайыптының ортасы ажырасып кететін болса, немесе бір досымыздың себебінен қатынымыздың арамыз ажырасып кететін болса, ал айдаладағы онсыз да өз етегіне өз шалынып жүрген билік пен ортамыздың ашылуы оп-оңай нәрсе. Сондықтан мәселе билікті ауыстырып тастағанда емес, билікке баратын әділетті тұлғаларды тәрбиелеп шығаруда. Біз соларды тәрбиелеп шыға алып жатырмыз ба? Жоқ әлде бүгін басқаларды ысырып тастап, ертең одан бетер бізді алдайтын біреулерді тәрбиелеп шығып жатырмыз ба? Өкінішке орай күмәнді нәрсе. Енді өте көптеген сауалдар, сұрақтар бар. Соның ішінде мысалға мынандай сауалдар бар. Мен жолдасыммен тұрып жатқаныма 8 жыл болады дейді. Бірақ екеуміздің мінезіміз сәйкес келмейді. Ол тез ашуланады, сөзге тұра алмайды. Бір сөзбен айтқанда мен онымен тұрғым келмейді, не істесем болады. Сөйлемесем сөйле дейді, сөйлесем ұрады дейді.
Енді қарындасым, енді оңай нәрсе емес, айтқан оңай, тас түскен жеріне ауыр, тас түскен жеріне ауыр. Бірақ біз бір мая шөпті жинау қиын, бірақ бір ғана шырпыны тұтатып жіберіп, бір мая шөпті өртеп жіберу оңай. Сізге қазір қайтып шыдайсыз, құрсын кете салыңыз деп айту ең оңай сөз. Бірақ кетпе деу де жеңіл сөз емес. Сондықтан сізге айтарымыз, әлі де болса сол күйеуіңіздің ашуын басып, сонымен ортаңызды дұрыстауға мүмкіншілік бар деп ойлаймын. Өйткені Құдай сақтасын, ашуланғаннан да бетер қаншама иттігі бар, ашуланбайтын, ашуланбай сызданып отырып күйеуінің, әйелінің жүрегін өлтіріп жіберетін еркектер де болады. Оған қарағанда кейде понятный дейді ғой, бір ашуланса да неден ашуланатыны белгілі еркекпен өмір сүргеннің бір жеңілдіктері бар. Өйткені оның қашан ашуланып, не нәрсеге ашуланып, қашан тоқтайтынын біліп отырасың. Бұл да бір Құдайдың жеңілдігі. Өйткені сіз ашуланатын күйеуіңізбен ажырасып кеткенде, бір ашуланбайтын күйеуді тауып алу да қазіргі уақытта қиын. Өйткені біз көбінде тұлға тәрбиелей алмай жатқандықтан, бір еркек боп, әйел боп, екі жақтап бір ортадан өнегелі ұл қыз тәрбиелей алмай жатқандықтан елдің бәріне бір ашуланбайтын, мінезі жақсы, көп ақша табатын, кісімен сыйласты, айбынды, отбасына қорған болатын жігітке әркім ақ шыққысы келеді, бірақ ондай адам өкінішке орай көп болмай жатыр. Ел ішінде бар, бірақ өкінішке орай аз болып жатыр. Айтқан оңай әрине. Ойбай, өзің ондай еркекті көрмегенсің, Мұхаммеджан айта бересің, ондай менің күйеуімді білмейсің ғой, менің күйеуім деген ол деген деп айтқыңыз да келуі мүмкін. Бірақ әйел адамның құлығы терең деген Құранда аят бар. Өкінішке орай сол әйел адамдардың көбі сол терең болған айласын кейде пайдасыз нәрсеге жұмсайды да пайдалы нәрсеге жұмсай алмайды. Алла Тағала беріп қойған нәзіктігіңіз бар. Алла Тағала беріп қойған күйеуге деген бір махаббат сезіміңіз бар. Айлаңыз бар. Сол айлаңызды күйеуіңіздің ашуын басуға, соныменен тату-тәтті өмір сүруге толық қанды пайдаланып жұмыс жасасаңыз, көп мәселе шешілетініне күмәнім жоқ. Соңғы кезде дейді, өте ашуланшақ болып бара жатырмын. Біреудің маған қарсы сөйлеген сөзін көтере алмаймын дейді. Бұл жаман әдеттен қалай арылсам болады дейді. Енді кісінің сөзін көтере алмау жалпы адамның эгоистік, тәкаппарлық сипатының бар екендігінің көрінісі. Сондықтан кейде біз біреу бізге сөйлемесін, мен біреудің сөзін көтере алмаймын, вообще маған сөйлейтін ол кім деген нәрсені айтқан кезде, біз яғни кейде мен бірдеңе білем деген сипатымыз екен ғой. Мен кісі боп қалдым, мен бәленшемін, мен түгеншемін, немесе маған ол сөйлейтін кім деген ахуалымызды білдіреді екен. Біздің әділетсіздігіміз неде? Біз ертең Алланың алдына қияметте таразыға түскен кезде қиналып қалатын сипатымыз неде? Бізге біреу әділетсізсің десе ренжір едік. Бірақ өзіміз айнаға қарап тұрып ойланайықшы. Біз әділеттіміз ба, әділетсізбіз бе? Әділет деген не? Өзіңе қалағанды өзгеге де қалау. Өзіңе қаламағанды өзгеге де қаламау. Біз кейде бір адамға бір сөз айтып қаламыз. Ей, телефон неге алмайсың сен деп қаламыз. Немесе, ей, сен не дұрыстап сәлем бермейсің дейміз. Тура сол сөзді өзге біреу бізге айтса көтер алар ма едік? Немесе біз шында біреу звондап жатса телефонын алмай қоюымыз мүмкін. Қойшы деп. Ал біз біреудің телефонын алмай қойдық па, онда біздің телефонымызды да біреу алмай жатса оған нормальный деп қарауымыз керек. Өйткені өзіміз сондаймыз. Ал біздің әділетсіздігіміз неде? Біз өзіміз талай адамның телефонын алмай қоямыз, бірақ бір адам біздің телефонымызды алмаса соған жатып ренжиміз. Міне әділетсіздігіміз сонда. Біз біреулерге опаңай ей деген сөзді айтамыз, біреу бізге ей деген сөзді айтқанын өмірі көтер алмаймыз. Міне біздің әділетсіздігіміз. Сондықтан бізді адамдар жақсы көрсін десек, біз қарапайым болуымыз керек. Ұлық болсаң кішік бол дейді. Адам Құдай дәрежесін көтерген сайын кішірейсе, адамдардың алдында оның дәрежесі көтеріледі. Ал енді адамдардың алдында тұмсығы мен кеудесін көтерсе, Алла Тағала оны адамдардың алдында керісінше қорғылады. Сыртынан жұрттың бірі қойшы оны деп жүреді. Біз ойлаймыз кейде, жұрт бізге бір лыпылдап алдымызда бүйтіп тұрса, сол адамдар құрметтеп жүр. Жоқ, құрметтеп тұрған жоқ, олар қорқып тұр. Құрсыншы басын бәлесінен аулақ, осыған әйтеуір бір жаманатты болып қалмайықшы деп қорқып тұр. А біз оны құрметтеп тұр деп ойлаймыз. Ал шын құрметті айтайын ба? Егер сізді бір адам шын сыйласа, шын құрметтесе,
Sizge gelip kemşiliginizde ayta alat. Sizge gelip nazına ayta alat. Sizge gelip bazına ayta alat. Eğer sizge gelip bazınasına ayta alsa, sizge gelip sırına ayta alsa, sizge gelip kemşiliginizde canınızda ortpaytınday, sizge gelip canağı sizde korlamaytınday, siz sütkönünüz kalay boldu eken, siz süt koydunuz koy dep, sizden kemşiliginizde ayta alsa, mine, jurttun sizde kürmettegeni. Yani siz söz götür aladı. Siz mına ay kemşiligin aytkanım üçün menmen jaw bolup ketpeydi dep, jurt sizde bağalap tur degen söz. Al jurt sizdin kemşiliginizde aytpay, kur sizde maqtay berip, nemese oy säke, bäke, täke, muha, siz degen oy en siz sondaysız koy dese, ol sizde bağalap jatkan jok. Kerisinşe sizdin bälesinen aulaq dep, sizden kutluu üçün köngülüñizde aldaytın sözlerdi aytıp jatır degen söz. Bir adamnıñ sözün kötere almaytınday jer betinde adam jok. Жер бетіндегі адамдардың бәрі бір-бірінің сөзін көтеру керек. Ал енді ойланыңызшы, біз көбінде бізге біреу бірдеңе деп қойса, бірдеңе деп салмақсап, немесе қайта-қайта қарыз алып, немесе қандай да бір бұксыны қоя тұршы, ана кісіге сөз берейік деп бізді сәл артқа қарай шегіндіріп жіберсе, біз жатып кеп тулауымыз мүмкін де, маған үйтіп айтатын ол кім? Маған сөзге, маған үйтіп сөйлейтін ол кім ол? Орнын білсін. Оған бүйтіп жіберем мен, сүйтіп жіберем, сәлем айтыңдар деп керісінше айтуымыз мүмкін. Міне, бұл біздің адамгершілігіміздің төмендігіні, немесе тәкаппарлығымыздың, немесе менмендігіміздің асқынып тұрғандығы болып есептелінеді екен. Бұл жерде керісінше, бір адамдар сізге сені енді оқсырынжымайды ғой. Жарайды, қазір артынан сөз берейік. Мына бір бәлеқор кісілерден құтылып алайық деп жатса, ол сені бағалап тұр. Керісінше, ол түсінеді ғой деп тұр. Ал біз бір адамды қатты айтып орнына қойып жіберуіміз мүмкін. Иә, сол кезде жұрттың сенен беті қайтып қалуы мүмкін, бірақ сыртынан бәрібір сен жайында жақсы куәлік бермейді. Құрсын одан дейді. Ол тәкаппар, ол оған бірден қайтсаң бәлеге қаласың дейді. Ал бір жақсы адамды уақытша шеттетуі мүмкін. Уақытша немесе оған бір сөздер айтып тастауы мүмкін адамдар білместікпен бетіне. Бірақ уақыт өте келе бәрібір оның қадірін біліп тұрады адамдар. Ол жақсы адам еді ғой деп айтып тұрады. Иә, дақ бір атақ, лауазым, уақытша бір жұрттың алдындағы мақтау сөзді адам кез келген уақытта естуі мүмкін. Бірақ абыройды адам баласы Алладан ғана ала алады. Абырой деген нәрсені сатып аламайсың. Абырой деген нәрсені еңбекпенен, абырой деген нәрсені сабырменен, абырой деген нәрсені шыдамменен, қанағатпенен, тіптен зұлымдық көре жүріп, сол көрген зұлымдығыңа сабыр қыла жүріп, Алладан абырой аласың. Абырой алу оңай емес. Абай атамыз айтады: «Арсыз болмай атақ жоқ, алдамшы болмай бақ қайда» дейді. Арсыз болмай атақ жоқ дейді. Атақ деген нәрсенің орнында кейде біреуді аттап өтіп, біреуді шалып қап жүріп жетуі мүмкін адамдар. Арсыз болмай бақ қайда дейді. Яғни бір бағдәулетке, лауазымға, бір нәрсеге жету үшін де кейде адамдарда бір арсыздықтар кетіп қап жатады. Ал бірақ шын абыройға адам тазалықпен жетеді. Сөз естіп жүріп жетеді. Ақсы кетіп қалып, зұлымдық көріп жүріп жетеді. Мінекей, біз абыройға талпынуымыз керек. Абырой алуды мақсат тұтуымыз керек. Енді құрметті ағайындар, бүгін біз ашу жайында әңгіме қозғадық. Ашу дұшпан, ақыл дос дейді. Пайғамбарымыз алейхиссалам-нан кейбір кісілер келіп ақыл сұрап, маған не насихат айтасыз, ол қысқа нұсқа есімнен шықпайтын бір ақыл айтыңызшы дегенде ашуланба деген екен. Ашу адамды эмоцияға кіргізеді. Ал эмоция деген адамның өзіне пайдалы шешім қабылдауына кедергі болатын нәрсе. Эмоция деген, ашу деген нәрсе ано ұлттық деңгейдегі адамдардың өзін бір ұсақ деңгейге түсіріп тастайтын нәрсе. Сондықтан кім өмірде аз ашуланады, сол адам көп ұтады. Кім көп ашуланады, сол көп зиянын шегеді мына дүниеде. Алла сіздерге сабыр берсін.